Сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер. Сіздермен бүгін бесінші секционалдық жұмысымызды жалғастырамыз. Яғни бізде бесінші секционалдық жұмыс тақырыбы рубильниктер және қайта қосқыштар дейміз, немесе рубильниктер және пакетные выключатель деп айтады, переключатель деп айтады. Сондықтан жалпы бүгінгі тақырып бізде айта кететін болсақ, рубильниктің құрылысымен танысу, қайта қолданылатынымен танысу. Иә, алдыңғы тақырыптарда біз автоматты қорғағыш, қорғаныш деп алдық автоматты выключательдерді, яғни олар автоматты түрде аппараттарға жатады. А бұл жерде бізде рубильник дегеніміз енді ручной аппарат дейді, қолмен басқарылатын аппарат болып табылғандықтан осы тақырыпқа тоқталамыз. Сондықтан тақырыбымыздан да бастайық. Жалпы рубильник дегенімізді міне алдарыңызда картинаны мен қойдым. Қазір сіздерге мынау интернет желісіндегі ақпарат пен сабақ түсіндіремін, бірақ кейін қағаз жүзінде сіздерге жіберетін боламын, документ жүзінде. Рубильниктер 660 вольтқа дейінгі кернеу кезінде айнымалы ток тізбектерінде және 440 вольт дейінгі кернеу кезінде тұрақты ток тізбектерінде қолданылады. Қарапайым қолмен басқару аппараттары болып табылады. 100-ден 1000 амперге дейінгі ток күшіне ажыратқыштар мен ауыстырып қосқыштар, электротехникалар қондырғыларын тарату құрылғыларында қолданылады және электр тізбектерінің автоматты емес тұйықталуы мен ажыратылуы үшін қызмет етеді. Яғни түсінікті, иә? Сонда былай қарап отырсаңыздар, осы рубильник деген аппаратымыз бізде 660 вольтқа дейін қолданылады, яғни қолмен басқарылады. Қандай да бір мысал үшін, ол ғимарат бола ма, жоқ ол бір цех, фабрикалар бола ма, иә? Сол жерлерде өздерің жұмыс байқасаңыздар, рубильниктер болады. Егер де мысал үшін сол ғимаратты, немесе сол бір үймеретті, немесе бір сол шағын бөлмелер бола ма, мектеп бола ма, иә, университет бола ма, ауруханалар бола ма, сонда қандай да бір ақау болып соны тексеру үшін мысал үшін сіз барып рубильникті өшіріп тастайтын болсаңыз, онда толықтай ғимараттағы токтың бәрін жоқ қыласыз, яғни жұмыс істеуге алаңдамайсыз, ток соғады ма деген сияқты. Міне осы жағынан рубильник қойылады. Ажыратқыштардан басқа қолмен басқарудың коммутациялық аппараттарына пакетті ажыратқыштар мен ауыстырып қосқыштар, әмбебап ауыстырып қосқыштар, контроллерлер жатады. Бұл аппараттар қосу және ажырату үшін, ал ауыстырып қосқыштар номиналды жүктеме кезінде тұрақты және айнымалы токтың электр тізбектерін ауыстырып қосу үшін қызмет етеді дейді. Яғни жүктеменің қабілеті барлық ажыратқыштар мен ауыстырып қосқыштар қоршаған ауаның температурасы 40-тан жоғары емес кезде ұзақ жұмыс істеуге жол береді. Және олардың номиналды немесе тұрақты ток жүктемесінде жұмыс істеуге мүмкіндік береді. Енді жіктелуіне келетін болсақ, рубильниктер мен ауыстырып қосқыштар келесі белгілерге жіктеледі. Номиналды ток шамасы дегенді білеміз. 100, 200, 400, 600, 1000 амперге тең болады екен. Ал полюстер саны бойынша 1 полюсті, 2 полюсті, 3 полюсті. Үзілу контактілерінің болуы бойынша үзілу контактілер мен үзілу контактілерінсіз, яғни контактный, бесконтактный дегенді білеміз. Үзілу контактілерінің болуына қарамастан, сол ажыратқыштар мен ауыстырып қосқыштар тұрақты және айнымалы токта жұмыс істеуге жарамды. Бірақ тұрақты токтағы доғаны сөндірудің нашар жағдайлары салдарынан ажыратқыш және ажыратқыш түйіспелері жоқ ажыратқыш тек ажыратқыш ретінде қолданылады.
Мен осы сөзді түсіндіңіздер ма? Басқару тәсілі бойынша тарату құрылғысының бет жағынан монтаждау үшін тікелей басқару мен тарату құрылғысының артқы жағынан монтаждау үшін қашықтықтан басқарумен болады. Яғни қашықтықтан сымдардың қосу тәсілі бойынша сымдарды артқа жалғай отырып, сымдарды алдыңғы жалғай отырып та жұмыс істеуге болады. Полюстердің саны бойынша рубильдіктер 1, 2, 3 полюсті болып бөлінеді. Тоқ басқару түрі бойынша орталық және бүйірден болады, сосын қосылу тәсілі бойынша аппараттың алдыңғы және артқы жағынан болады. Қоюға болады екен. Ажыратқыштар мен ауыстырып қосқыштарды сымдардың алдыңғы немесе артқы қосылуы үшін орталық немесе ентіректі жетегі бар 1, 2 және 3 полюсті орындаулардан шығарады. Орталық тұтқасы бар рубильдіктер ажыратқыш ретінде қызмет етеді. Яғни алдын ала тоқтан ажыратылған электр тізбектерін ажыратады, ал бүйірлік тұтқасы мен интерект тетіктері бар жүктеме астындағы тізбектерді ажыратады. Енді осы тыртықтың жұмыс істеу принципі. Электр тізбектерін коммутациялауға арналған қол жетегі бар электр аппараты рубильник деп аталынады. Яғни қол жетегі бар. Қол жетегі деп тұрғанымыз міне. Кез келген жерде мынандай дүниені көретін болсаңыздар, жоғары көтеріп қоятын болсақ, бізде мынау тұрған рубильнигіміз қосылып тұр деген сөз. Енді мынаны өшіріп төмен түсіріп тастаса, оны да толығымен тоқтан ажырады деген сөз. Қазіргі уақытта ең көп таралған рубильниктер мен рубящий типті дейді. Тоқ күші 100 амперден және одан жоғары ажыратқыштар жылжымалы контактының қозғалмайтын контактілі тірекпен желілік жанасу принципі бойынша орындалады. Желілік байланыс аз өтпелі кедергіні, үлкен тоқтардың үзілуін және жұмыс істеу сенімділігін қамтамасыз етеді. Рубильниктердің әріптік белгілері, яғни R деп белгіленеді көп жағдайда. Яғни бізде рубильниктерді маркалары көп, оған қазір тоқталамыз. Бірақ кез келген рубильниктің алдында R деген әріпі болады. Немесе P деген болса, мысалы үшін пакетный выключатель. Екінші әріпі П дейді сымдардың алдыңғы қосылуы дейді. Б дейді бүйірлік тұтқасымен дейді. Боковой дейді. Сымдардың алдыңғы қосылуы деп П деп тұрғанымыз передний деп айтылады. Екінші әріпі егер де П П болатын болса, онда пакетный выключатель передний дейді. Немесе Р Б немесе П Б болатын болса, онда рубильник боковой немесе пакетный выключатель боковойды болмын. Неге олай деп жазылады? Өйткені кез келген аппарат, осы екі аппарат жұмыс істеу принципіне байланысты, олардың жаңа мен алдында айтып кеттім, қойылатын жерлері болады. Алдыңғы жақтан, артқы жақтан, ортаңғы тұсынан деген сияқты. Соны білу үшін біз кез келген рубильникті немесе пакетті ажыратқыш ұстап тұрып білмейміз ғой, оны қайда қоятынымыз. Яғни оның сыртқы таңбасында осындай белгі болады екен. Сонымен қатар желілік байланыс аз өтпелі кедергіні, үлкен тоқтардың үзілуін және жұмыс істеу сенімділігін қамтамасыз етеді. Рубильниктің әріптік белгілері R дегенімізді айтып кеттім, P дегенімізді айттым, ауыстырып қосқыш. C дегеніміз міне орталық ентіректі механизм. Яғни центральный подшипники механизм дейді. Яғни сандар бірінші, бірінші, екінші, үшінші полюсті. Мен ойлайым, сіздер полюс дегенді өзі білулеріңіз керек. Бір полюс, екі полюс, үш полюс деген полюс дегеніміз. Және екінші номинальды тоқты қараңыздар мен. Бірден 600 амперге дейін. Оттан 600 амперден кейінгі рубильниктің қызметін мүлдем басқа аппараттар атқарады. Бүйірлік тұтқасы бар және ентіректі жетегі бар ажыратқыштар мен ауыстырып қосқыштарды доға сөндіргіш камералармен онсыз да шығарады. Орталық тұтқасы бар рубильниктерді доға сөндіргіш камераларсыз ұшқын сөндіргіш түйіспелері бар шығарады. Пышақтар мен губкалардың түйіспелі беттерінің жанасу тығыздығы губка материалының серіппелік қасиеттері есебінен
және болат серіппелер есебінен қамтамасыз етіледі. Пышақтарды доға мен балқытудан сақтау үшін ажыратқыштар үлкен тоқтарға ұшқын сөндіргіш немесе доға сөндіргіш контактілермен орындалады. Пышақтар жабдықталған ұшқын сөндіргіш контактілер ажырату кезінде тұтқаның қозғалу жылдамдығына және рубильниктің жетегіне қарамастан өз серіппелерінің әсерінен губкадан кетеді. Ажыратқыштардың доға сөндіргіш түйіспелері ашық немесе доға сөндіргіш камералардың ішінде орналасқан. Олар электр доғасын тез сөндіруді қамтамасыз ету және оны таратушы құрылғының көршілес тоқ өткізгіш немесе жерге тұйықталған конструкциясына лақтыруды болдырмау үшін қызмет етеді. Ауыспалы ауыстырып қосқыштардың рубильниктер сияқты конструктивті құрылғысы бар және электр тізбектерін коммутациялау үшін қызмет етеді. Кейбір конструкцияларда рубильниктер сақтандырғыштармен біріктіріледі, немесе сақтандырғыштарды пышақ ретінде пайдаланылады. Бізде сізде сақтандырғыш деп отырғанымыз предохранительдер. Мұндай құрылым коммутация және қорғаныс функцияларын орындауға мүмкіндік беретін сақтандырғыш ажыратқыш блогы деп аталады. Қызмет көрсетуші персоналға арналған қауіпсіздік мақсатында рубильниктер металл қорғағыш қаптамасында тұрады. Яғни неге біз бұл жерде сақтандырғыштар туралы айтып кеттік? Қазір мен оны туралы айтамын. Ажыратқыштың габариттік өлшемдерін азайту үшін номинальды тоқтарды ажыратуды және тізбектерді тоқтың шамадан тыс жүктелуінен және қысқа тұйықталудан қорғауды қамтамасыз ететін сақтандырғыш ажыратқыш блоктары шығарылады. Яғни бұл дегеніміз траверс тұтпасын оған орнатылған сақтандырғышпен айналдырған кезде жылжытады және аппараттың байланыстары шайылады. Яғни бұндағы номиналды тұрақтылығымыз 350-ден 440 амперге тең болады. Қызық кеткен ендірмесі бар патронды арнайы элементті босатқаннан кейін ажыратылған күйінде қалуға болады. Яғни аппараттың электрлік тозуға төзімділігі 2500, механикалық жағынан 500 циклға тең болады екен. Міне, бұл жалпы рубильниктерге қалай деп айту, қысқаша теориялық тұрғыдан сіздерге мәлімет. Бұл зертханалық жұмыста есеп шығару немесе бір қандай да стендте жұмыс істеу көрсетілмеген. Себебі бізде электроэнергетикада пәннен лабораториялық жұмыстардың барлығында осы аппараттармен танысуды жалғастырамыз. Сондықтан енді мына жерде рубильниктер мен переключательдерді қарайтын болсақ, мен қарап отырсаңыз, кез келген рубильниктерді мен қарайықшы. Бізде рубильник RPS, яғни RPS маркасына байланысты. Мына жерде мысалы үшін рубильник 160 амперге тең, бірақ 3R деп алынады. Міне. Сондықтан кез келген бізде рубильниктің жанындағы әріп болсын, немесе сандар болсын, немесе сандардың жанында қосымша әріптер болатын, біз оның барлығы бізде өзіндік атауы бар. Сол арқылы біз рубильниктерді таңдаймыз, сол арқылы біз рубильниктерді ажырата аламыз. Неге десеңіз, бізде рубильниктеріміз зданияның, ғимараттың ішінде қолданылатын рубильниктер болады. Бізде рубильниктер сыртта, үлкен далада қолданылатын болады, ашық ауада қолданылатын рубильниктер болады. Сондықтан олардың маркасы өте көп. Ящиктің ішінде қолданылады. Мысалы үшін жаңа біз сіздерге ажыратқыш туралы айтып кеттік ме? Неге ажыратқыш туралы мен жаңа айттық? Сақтандырғыш туралы. Ажыратқыш емес. Сонда мен қараңыздар, мына жерде мысалы үшін мынау бізде шит. Далада болуы мүмкін, ә? Міне мынаған енді тоқ келеді, оны сіздер лекция сабақтардан өттіңіздер. Қалай істелінеді міне. Кез келген осындай бізде рубильникте міне үш предохранитель сақтандырғыштар қолданған. Егер де қандай да бір қатты қысқа тұйықталу болған кезде немесе электр жүктемелер жоғары шамадан асып кеткен кезде
адам ол түнгі уақыт бола ма, немесе адам жанында тақалмай қолмен жүретін болғаннан кейін адам өшіру керек қой, алдын ала ақауды алу үшін. Сондай кезде мынау бізде сақтандырғыштар қорғаныс қызметін атқарады. Иә, егер де предохранительдер жанып кететін болса, онда біздің жаңағы тізбектегі жұмыс істеп тұрған ол электродвигатель бола ма, ол генератор бола ма, тағысын тағы, сонда бізде сақтандырғыштар көп қызмет атқарады. Ол рубильниктің өзін әрі қарай жұмыс істеуіне қорғаныс келтіреді. Егер де сақтандырғыштарымыз предохранительдер жанып кететін болса, біз предохранительдерді оңай ауыстырамыз, осы тұрған жерде, бірақ рубильник жұмыс істеп тұра береді. Сол сияқты бізде мына жерде тағы бір көрсететін пакетный переключатель деп айттық. Пакетный переключатель дегенді сіздер өте жақсы білесіздер деп мен ойлаймын. Кез келген үйде, күнделікті тұрмыста, подъезде ашатын болсаңыздар, подъезде счетчиктердің жанында мен осындай пакетный выключательдер тұрады. Бұл не үшін керек? Бұл да бізде қолмен өшіру үшін. Ручной аппаратқа жатады екеуі де. Переключатель дейміз, рубильник дейміз, екеуі де қолмен өшіруге арналады. Бірақ осы пакетный выключательдің немесе рубильниктің жанында міндетті түрде сақтандырғыш, яғни предохранительдер қолданылады. Ол енді сол жерге келіп тұрған тоқтың шамасына байланысты. Сондықтан мен ойлаймын, егер де қандай да бір тақырыптар түсініксіз болатын болса, немесе қандай да бір мәліметтер толық көз жеткізбеген болсаңыздар, қосымша дайындалуға өте мүмкіндіктер бар. Қазақша болсын, басқа орыс тілінде болсын, мәліметтер өте көп. Сіздерді мен ол теориялық тұрғыдан таныстырдым. Енді әрі қарай сіздерге тапсырма осы тақырыпты оқып келген кезде мен сіздерге айтарым, жалпы осы тақырыптарға тоқталыңыздар да, осы рубильник пен пакетный выключательдің ішкі конструкцияларымен танысыңыздар, бұлардың іші неден тұратынына дайындалып келіңіздер. Яғни міне бір жерде, бұл жерде 400 ампер, яғни күнделікті біздің үйге келіп тұрған мынау подъездерде, бірінші мысал үшін 9 этажды здание болатын болса, соның ең бірінші этажында сіздерге осыдыр шиттер болады. Сол шитте мен осындай рубильник қолданады, 380 вольттық 400 ампер келетін. Ал этажға осы рубильник жауап береді. Егер де мысал үшін этаждан қандай да бір ақау шығатын болса, толығымен сіз подъезді өшіріп тастағыңыз келетін болса, осы рубильникті өшіріп тастауыңызға болады. Сонда еш пәтерде тоқ болмайды. Сондықтан осының құрылысымен танысып беріңіздер. Әрине рубильниктің түрлері өте көп. Жұмыс істеу принципіне байланысты, тоқтың кернеудің шамасына байланысты, қуатқа байланысты, және олардың бір қызығы, конструкциялары әртүрлі болып отырады. Соған қараңыздар, енді мен сіздерге қосымша осындай тапсырма беремін. Жалпы осы, егер де қандай да бір сұрақ болса, жазасыздар, сұрайсыздар. Бүгін мен біздің тақырыпты осымен аяқтаймын. 5-ші зертханалық жұмысты, енді 5-ші зертханалық жұмысты тапсырған кезде осы мәліметтер туралы айтатын боласыздар, және мен сіздерге бақылау сұрақтарын қосып жіберетін боламын. Сол бақылау сұрақтарына жауап бересіздер. Бақылау сұрақтарының ішінде осы рубильникке қатысты, яғни және пакетный выключательге қатысты, переключательге қатысты сұрақтар болады. Онда осымен сабағымыз аяқталды. Келесі сабақта кездескенше.